есім заттың сынын сапасын білдіретін сөз табы сұрақтары қандай қай деп өттіңдері. сондағы сын есімдердің түрленуі оның шырай формаларына енуі деп аталады ал сенің сұрақтарыңа жауапты сын есімнің шырай формаларына ену дегеннен іздеу керек мен саған түсіндірейін шырай бір сынды әр түрлі дәрежеде көрсету арқылы заттың бір бірінен не артық не кем екендігін білдіретін сапалық көрсеткіш оған дәлел сенің құлпынайды Сонда мен сын есімдердің салыстырмалы шырайына мысал айттым ба? иә ақылдым. сен сын есімнің салыстырмалы шырайына көп мысал келтіріп қана қоймай күшейтпелі шырайды да келтіре өзің сен жинаған құлпынайлар ірлеу деп екі себеттегі құлпынайды салыстырдың ал ең күшті өте суық деп күшейтіп айттың міне шырайдың осындай екі түрі бар салыстырмалы шырай рақ, рек, рақ, рек, лау леу дау деу тау теу сияқты көптеген жұрнақтардан жасалса күшейтпелі шырай ең өте тым аса дегеннен басқа күшейткіш буындардың үстелуі арқылы жасалады мысалы қап қара қып қызыл құлпынай жап жасыл шөп Олар, сызықша арқылы жазыла ма дұрыс айтасың тек әппақ көк пенбек сөздері бірге жазылады міне үйге де келдік мен құлпынай керуге барып қана қоймай білімімді де шыңдадым рахмет ерке